Демежан екеумізді Саратамен осындай жерге алып шықты. Былай қарауға қорқып тұрмын. Қорқады екен мен. Алматылықтар да білмейді дейді осы жерді. Қазақстан гостиница деді. Алматының символы. Содан кейін мына Самал микрорайон. Содан кейін Ритц Карлтон. Енді білгенімді айтады. Мынау жол деді. Мынау қараңыздар не істеп қойған. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Таңғы сағат 6:20. Біз 6-да ояндық. Ары-бері дайындалғанға дейін 20 минут өтіп кетті. Енді машинамыз чики-пуки, себебі аккумуляторымыз новый, свечамыз новый, фильтріміз новый. Форсункта да. Енді водительді ауыстырып жіберсек, ол да новый болады. Осыру жоғынан не? Енді тұрдыққа болады. Бәсе осы таудың Алматының ауасын кім жамандап жүр десем. Короче, мен кеше түнді жатып фитнестан дағам ғой. Банзай деген сет күшті. 2009-та акция болып отыр. Короче, 3000 теңгеге 3 посещение. 1000 теңге бір посещение ғой, короче. Соны аламыз деп. 6 филиалдары бар екен Алматыда, любой жерден барып. Қазір ойладым, самомойка жасаламыз да барамыз фитнесқа, тренировка жасалып, душқа жуынып, чайынып, киініп, күшті сықыр болып шығамыз. Үйтсе, воскресенье 11-ден істейді. Күнде таң 6-тан істейді, воскресенье мен 11-ден істейді. Содан 6-дан оянып жүргеніміз ғой біз фитнесқа. Соған 6-да ояну керек деді. Мен 6-да оянып бұны ояттым. Далаға шығып, бағандай ары-бері қарасақ. Сондай деп тұр маған. Бірақ ана жерде тау өтте әдемі көрініп тұр. Қазір көрсетем. Короче, болды. Ұзын сөз, қысқасы бүгін бастаймыз. Яндекс.Гродойда қанша ақша табуға болады Алматыда. Сіздер комментарий жазыңыздар. Алматыда істеп көріңіздер деп Алматыда істейміз. Машинаны жуайық, длинияға шығайық, бүгін жуынайық, фитнесқа барып, в общем, тамақтанайық, туалетке барайық, шығайық, тез-тез жүрейікші. Все, давай, тез. Сіздер X5-ке қойыңыздар, біз деп тез жұмыс істейміз. Біз мойкаға келе жатырмыз, әлі жеткен жоқпыз, жерде мынандай бар екен, қараңыздар. Вишня ғой, мынау вишня. Қазір. Көріп тұр ма? Жеңіп айтты. А?
отырып жинабайық, сосын жуып аламыз да күні бойы жеп жүреміз. Классын ба? Бір екеу жетеді. Кәме өзіме де алып алайын. Давай көрейік. Жатам. Тереміз бе бір қапшық қап? Көп екен бұл жерде, не içeri не. Bu ne var? Көп екен. Ешкім үндемейді екен. Мен саған штатив емеспін, болса айтесіз. Дәкең нені пылесостайын деп отыр. Атауда қараңыздар. Неткен әдемі тау. Бұлай тұрса, міне бұлай. Қараңыздар. Не деген әдемі, Кино ғой, кино. Дәке? Бұл жерге барлық қызымен, парасымен келіп жатыр ғой. Екеуміз де парамыз ғой. Оқым бастауынан келіп жатқан парамыз. Что-то подозрительно. Мен ертең өзім отдельно қонақ үй нанимать етіп, сол жақта жатамын. Мен шошып жүрмін жата. Короче, біздің машинамыз дайын. Дайынсың ба? Линияға шық. Дайын болса, біз де дайынбыз ба? Дайын болсаң линияға шық. Еркексің ба? Шық. Шық, еркексің ба? Бас, шық. Дұқың жете ма? Еркексің ба? Әйелің ұрсып қалсаң, ұр аласың ба? Ұр деп тұра береді ғой. Давай, ұр. Давай. Что Коэффициент 2250. Жинастыр барлығын. Братан, күт! Келе жатырмыз. Достар, біз разворот алайын деп жатырмыз. Тапсырысымызға разворот алып бару керек, базарға кіру керек. Алматыда развороттар күшті екен. Қараңыздар. Оң жақтағы полосадан алады екенсіздер разворотта. Мынау қоймай ма? Қоймайды. Қараңыздар, не деген күшті. Светофор жоқ. Ешкімге кедергі жасамайсың. Осы разворот алатын кезде бір тауды көріп аласың. Қайда тау? И сосын міне былай көрсетесің. Бер жағын көрсетесің. Вау, күштісін. Біз жас балалар сияқтымыз. Новый ойыншық көрген сияқты. Өй. Мынау біздің Астананың автобусы. Мынау. Кім төлейді оны? Мен өзім төлеймін. Болды. Мына қараңыздар, пешеходты әдемі өтеді екен. Вообще машина бір-біріне кедергі жасамайды. Адам, машина күшті. Разворотта күшті, пешеходта күшті. Біз бірінші тапсырысымызды алып алдық. Бірінші тапсырысымыз 6300 теңге. Плюс 500 теңге парковка. Параметр сколько? Көрек қалай кетеді екенбіз. Алматы Қытай емес па? Төртке алмайсың ба? Yok mu? Toğuş. Öyle toğuş. Öyle.
Әдемі көрініс, үстінен автобус, астынан біз қасымыздан поезд. Іше күшті болды. Артымызда бір Останинский сигнал басып жатыр, дәке. Себебі алматылықтар сигнал баспайды ғой. Көше әдемі, е? Қандай көше? Сүйінбай даңғылы. Вообще ешкім бір-біріне кедергі жасамайды. Автобус өз линиясында, біз өзіміз линиясында, пойыз өзінің линиясында, ағаштар өзінің линиясында, камера өзінің линиясында. Демежан өзінің орнында. Демежан вообще өзінің орнында. Прямо өзінің орнында. Астанаға дейін осы жерде отыр, хорошо? Еш қайда жылжыма. Бір сағатта, бір сағат, е? Оны бір сағат 5128 теңге. Осыншама гүл алып келдік. Бір базардан алып келіп, екінші базарды сатады екен. Гүлге тола базар екен. И так өздерінде ағаш көп, еще гүлді толтырып сатады екен. Бізде Шымкентте бұндай жоқ, ау деймін. Или бар болса да мен білмеймін. Абрикос. Абрикосик. Ішіміз өтіп кеттің сонымен. Күшті екен. Базардың осынысы күшті ғой. Свежий аласың ғой, свежий. Дәке, ана жерде страшно, прямо пісіріп жатыр ғой. Қайнап жатыр майдан, ана қара. Әдемі. Прямо свежий. Бас мына терлеп тұр. Мына зет ал. Саған зет алдым. Ja, сен зет болшы дедім. Бір не жоқ екен әлі. Печенмен жей бересің ба? Алған жоқсың мен ондайды. Немене, емес, пиздес қой деке, қайдағы? Шаршап тұрмын жүре. Қайда шаршаған? Таң 6 енді болды ғой. Неше күн жүрміз де. Мадамаста қонып, түріміз қап-қара. Сақалдар өсіп кеткен. Фитнесқа барамыз, тренер Қарынына жуынып. Бір-екі қызды сынды. Қарынмен. Бұл қарынға кім сынады екен, ей? Сенде кроссовка бар ма фитнесқа? Жоқ. Бар ғой. Бірақ не емес қой, залдық емес қой ол. Мажарстанға сатып алу керек, сүрт жүру керек. Мен далада киетін. Мен жалаң аяқ жүгіре беремін. Ауылдарда жүгіре беретін. Давай жейік. Не болды? Заказ бар ма? Так, ана Алматыны жамандай бермейік. Жақсы жерлерде бар екен ғой, қарасайшы, свежий. Астанада да бар. Эталонға кірсең. Астанада Сүйінбай деген көше бар ма? Жоқ. Барлығы ешкім бір-біріне келе жазған. Еще бағанағы Рысқұлова. Осы светофор жоқ қой. Рақат дейсің ғой. Адам немесе астынан немесе үстінен келеді. Просто сен біз таңғы сағат 8-де, тем более воскресенье. Сен будний күні жүрсің сол жерде. Сол үшін воскресенье келдім ғой. Сол үшін воскресеньеға тұрып алдық дейсің ғой. Менің бізде заказ жоқ. 5000 теңгеміз бар. Сағат көрсет сағатта. Сағат 8-ден 24 кетті. Не 7:30-да бірінші заказды алдық, 7:20-да. Иә. Айтайын ба неге заказ жоқ? Неге? Минустасың, иә? Минус баланс. Адам емессің ғой. Қазір саламыз 1000 теңге. Мен просто өзім дайындап қойын дегенім ғой, заказ түспей тұрсын. Камера. Сен келіп көрсетіп жүрдің ғой, камерасында, не еді деп. Уста. Мен қазір екіншісінде. Мен өзім дайындап жатырмын. Камера қойдым, камера қойдым. Мәкеге ана жерге телефонына қойдым. Екеуміз екі жақтан контент түсіреміз қазір. Күштілеп отырып. Менің Демежан прокурор деген арнамда. Мен түсіріп жатқан кезде орысшалап тығылып жүрме, хорошо? Сені орысшалап сөйлеткізем қазір. Менің видеома. Кто ми? Мы Чимкентский. Осылай реально шаршадық. Енді сағат 11-де шығамыз, линиядан барамыз, фитнесқа барамыз. Жуыну керек. Сағасып керіліп бір-біріміз. Және апай отырды артынан. Ойлаған үшін мына бар, астанадан келді. Асып жүрді. Бәсе сол үшін анау айнаның тесігіне барып алды ғой.
мына футболка 2 күн болды киіп. Әйтеуір Балқашта бір жуынып таза футболкамды киіп едім. Мен ол кезде де ауыстырған жоқпын ғой. Сен Астанадан бері жүрсің бе осылай? Жоқ, сен Қарағандыда киініп алғансың. Сен Қарағандыда басқа киім киіп алғансың. Все, давайте. Мынау әдемісін қарашы, дәке. Не деген әдемі? Алматының тауларынай. Алматының жолдарынай. Камераларынай. Барлығын айтайық. Ағаш деген бар ғой. Сіздер орманды бір тауып алып, арасына үй соғып тастаған емессіздер ма? Алматылықтар бар болса жазыңыздар. Мынау не? Мынау көше вообще күшті екен. Біздің екінші заказымыз 36.000 общий. 3300 теңге бар. Смело. Дәке. Маған 4-й Матиз әперші. 4-й Матиз. Иә, маған осы 4-ші Матиз ұнайды. Вампир болмаса да бола береді маған. Осындай 4-ші Матиз айтап жүре беремін. Біз құдайға шүкір де бірінші немізді бастадық, минусымызды, косягімізді. Таки көрініп тұрма саған? Бірінші повороттан өтіп кеттік, бірінші рет. Дәкең, бәле, қайда қарап отырмын, деп. Саған емес, өзің айттың. Өзің айттың. Қайда қарап отырмын деді. Қайда қарап отырсың, шынымен. Куда смотришь? Смотри на дорогу. Ты же сказал, шаришь в этом теме, нахуй, бля, ты. Короче, солай. Шарить етем деп қояды. Блин, поворот пропустили, ё-моё. Біздің екінші тапсырысымыз ба? Иә. Екінші тапсырысымыз темір терсек. Күтіп алыңыздар. Сцене темір терсек. Вишня түсіп қалды. Немене түсіп қалды? Фотоға вишня түсіп қалды. Вишня бер жерді дейміз да. Разворот алу керек та. Разворот аламыз. Кеттік. Енді өтіп кетпе. Қара дұрыстап. Мына жерде разворот ала алмайсың. Келесі. Келесіде де разворот ала алмайсың. Келесі. Нихуя былай дейді. Боқтамасайшы. Вообще күшті жерлер екен, дәке? Таңғалдырудан тоқтамай жатыр Алматы. Сізді басына жаман деп едік ана видеода. Қазір мақтап жатырмыз. Ұнап жатыр Алматы. Біреу таяқты, біреу соғып кеткен сияқты біз, иә? Қаны екінші видеоңда жақсылап тұрып жақсыламасаң, бір жеріңді айырып кетемін деді ғой бізге. Короче, әдемі екен. Жап-жасыл қала. 28 градус Алматыда. Шомылайық. Нормально, 40 градус емес әйтеуір. Әдемі. Алматының тауына жақындадық, бірақ қайтадан разворот алып кетеміз. Не деген әдемі. Мен камерам кішкене көрсетіп бере алмай тұр бар ғой. Ренжімейсіздер, бірақ мені көзім қуанып жатыр. Мынау біздің Астанадағы эталон базар екен. Талай затты өтіп кеттік, міне сатып жатыр. Мынау крытый рынок екен сол жерде. Ішінде смело жүре бересің. Машина көп, еще өзің смело жүресің. И былай қарасаң тау. Бізде эталонда бар, Дамаспен әрең қиналып қаласың ғой. Пешком қиналасың ғой біздің неде. Эталонда. Мында кең рядтар бар. Тауың салғанда базарды. Алматыда уже опыт бар ғой базар жайлы. Енді базардан құралған ғой Алматы. Дәке біздің астаналықтар болғанда бар ғой. Мына жерде де пикник жасай беретін еді. Осы жерде отыра береді. Мына жерде. Мыналардың босын қара. Мына жер ағаштың түбіне кілемін жайып алып пикник жасай береді. Енді бұлар мен сенбейді, бұлардың тауы бар ғой. Тауға барам. Тауға барам. Бізде Астанада бір тау шөп болса болды, астына пикник жасайсың. Сосын біздікіне сыра жазып қояды. По газонам не таптайды дейм ба, не дейді? Солай деп жазып қояды. Бұл жерде ондай жоқ. Міне 500-ші рет айтып жатырмын, тауы бар екен деп. Болды, білдіңіздер, иә? Тау бар екен. Болды, сұрамаңыздар. Енді қалғанын жемен сүре беремін. Бірақ біз сол тауға жақындайын деп жатырмыз. Межгород деп түсті заказ. 22 минут жүреміз. Межгородқа 22 минут. Көрдіңіздер ма? Не деген күшті. Межгород қанша шығады деп ойлайсыздар? 20 мың, 30 мың? Жоқ, 3500. Біздің айғыр тауға шықты ғой. Ешек болып шықты ғой, әрең.
Аз посмотрим. Короче. Линияны қос. Бұл жерде андай нелер көп екен. Маған Жамшит звондап отыр. Қазір көтереміз Жамшиттен. Біз Талғар жақта бір ауылға келдік. Қандай? Талдыкөл ме? Талдыкөл. Қош, Талдыкөл осы ма? Талдыбұлақ. Талдыбұлақ. Бәсе, Талдыкөл басқа ғой. Талдыбұлақ деген ауылға келіп қалдық. Қазір машинамыз суылғаннан кейін жаймен обратно. Шибатики Эрейна. Айттым ғой мен саған заказ түседі деп. Айттым ғой мен саған. Ал, алсаң. Қанша 700 километр ма? Талғардан түсті. Прямо 1 километр. Мен саған айттым ғой. Дәке. Дәке. Қане, тау 502 рет көрсетіп атым. Дәкеңді 800 рет көрсетіп атым. Кеттік па? Кеттік. Все, оталдыр. Тұр мін жерге тұр. Кішкене салқындатайық. Қызып кетіп жатыр біздің машинамыз. Бензин асас қой деймін дәке. Көрейік. Бізге 4-ші тапсырыс па мынау? Иә, 4-ші тапсырыс түсті. Біз Бесбұлақ деген, ой, не деп кеттім, Талдыбұлақ деген жерге келіп едік ауылға. Одан кейін бізге Талғардан түсті заказ. Талғардан прямо қалаға қараңыздаршы. Неше километр екен білмеймін, бірақ біз өте жақсы ақша табатын сияқтымыз, егер мынау машинамыз бізді Подвайт етіп қоймаса, иә. Что-то машинамыз қызып кетіп жатыр. Мен ойлаймын, біз жоғарыға шығып жатырмыз да, машина қиналып жатыр. Қазір төмен қарай зу өтіп қала саламыз. Құдай қаласа аман есен жетіп аламыз. Не переживай, дәке. Жыламаш. Жаным сол жыламаш. Бля. Суыды ма? Пойди, суыған жоқ. Үрлік. Қай жерге? Коробкамен шықшы. Қай жерге? Бензинасыз қай жерде? Бак қайда? Бак сен астында. Мен астында ғой онда. Сен көтіне. Сол жел жіберші. Адамдар жаяу қинап. Біз негізі сағат 6-да тұрып, залға барып, фитнесқа барып, сол жерде кішкене жаттығу жасап, жарты сағат, 1 сағат. Сонымен душ-пуш киімімізді ауыстырып, сосын чёткий әдемі болып шығамыз деген ойда тұрдық сағат 6-да. 2:30-да ұйықтадық, 6-да тұрдық, ұйқы қанған жоқ. Мен сонымен дәкең менен бірінші шығып кетті, темекісін тартып отыр. Шықсам, хочешь, я огорчу тебя дейді. Бля, хочу, не хочу огорчать етейін деп тұр дедім да. Сонымен 11-ден бастап істейді екен деді. Ладно, онда давай линияға шық десем, давай мойка жасайық машинаға. Қажет қанша десем, жоқ, жасаймын. Машинаны жудық. Содан кейін сразу 6.000-ға бірдемеге тапсырыс түсті. Қарсаты мен жудық, шағын жуық. Жоқ, әдемі, машинаға назар жоқ, әдемі. Мен содан үстеп жүрміз, сағат міне 11 болды. Біз Талғарға кетіп қалып едік, Талғар жаққа. Талғардан обратно түсіп тұр. Құдай қаласа аман есен қазір жетіп аламыз қалаға. Одан кейін машинаны демалтайық та, неге керек? Фитнесқа керек. Өзімізде демалайық, машинада демалайық. Сосын кешікке қартай шығамыз. Жоқ, кешке емес, фитнестен шығып шығамыз. Жоқ, фитнестен шығып шығамыз ғой. Неде? Қатты қызған кезде не істемей қоймыз. Кешкісін жақсы жүреді ғой машина, көрдім ғой кеше. Кеттік біз. Әне, аннас. Заказды алып алдық. 1 сағат 5 минут дейді. 35 километр. Әне саған. Ал ақшасын екеумізде қателестік. 5600 теңге. Ал, аман есен жетіп алайық. Алматы қаласына. Біз әлі жетіп келген жоқпыз. 11 километр бар. Бірақ машинамыз жетіп келді дәке. Істейміз енді. Эстонға бару керек. Бензин асос ауыстырып көреміз бе? Неше километр әлі? 11 ма? Неге бұлай бұрылып кетуге болмай ма?
Mın жерден былай. Жоқ па ол. Телевидение. Әйтеуір әрең мын жерге жеттік та. Көлеңкеге тоқтадық. Білмей тұрмыз не екенін. Свеча ауыстырдық. Бензин насос қызып кетіп жатқан сияқты. Біз жоғары қарай, кішкене жоғары ғана көтерілсек, сондай жүк тартпай жатыр. Бізде бензин насос қызып кетті да, енді бензин насос таппай жатырмыз қай жерде екенін. Хотя бензин насос тапсақ үрлеп жетіп аламыз ба десем, жоқ бензин насос. Бензин бактың ішінде ма? Енді ашып қойдық тезірек суысыншы деп. Білмеймін. Наконец-то 2 күн дегенде Алматыға жеттік. Вроде Алматыда жүрміз, бірақ Алматыға жете алмай жатыр едік. Міне. Дәке, что қашан кетеміз Астанаға? Білмей қаламыз, киімдерді мен тоздыру керек. Аны қараңыздар, соншама киім алып алғам, чемодан тола, носки, анау. Бірақ мен әлі Астанадан шыққаннан бері Қарағандыда бір футболка ауыстырып алдым. Осылай футболка ауыстырып алдым. Шорт-тейжде жүрмін. Әлі бір рет киім ауыстырған жоқ болған. Жүрмін ғой әлі. Қазір барайық фитнеске. Кішкене жүгірейік, терлейік. Душ-пуш, сосын әдемі болып киініп шығамыз. Сосын мен анау-мынау көтеріспеймін. Мен әдемі болып киініп алам. Әке. Мен де әдемі болып киініп алам. Қайда барамыз сосын? Сосын жерге барайық. Қайтеміз жұмыста. По-любому расход шығара алмайтын сияқтымыз, Қыдырып жүре берейік. Маған қараңыздар, аппақ шортилар алып алғам өзімше. Айпа, шорти деппін ғой, шалбар. Не кием мен қазір? Мынаны киіп алайын ба? Фитнес әдемі болып жүрейік. Фитнесте қарнымызбен барлығын сындырып шығайық, жүр. Барлығы сынсын бізге. Давай, Дәке. Давай. Қарным шәйтер отыр. Қыртып жүрген біреуміз, біз деген залдан шықтық. Бағанағы музыка қойылып кетті де, авторский права болады, сол үшін өзім озвучка жасаймын. Ішінде 3 километр жүгірдік, одан кейін 1-2 жаттығу, одан кейін суға түстік. Негізгі біздің мақсатымыз денсаулық зор байлық емес, просто сасып кеткенбіз, соны жуынып шықтық. 990 теңге 3 посещение ма? 330 теңгеден 3 рет келсек болады. Бірақ біз уже сол 990 теңгені шығарып тастадық. Душқа түстік, сақалды қырдық. Ұялып кеттім мен, ана сақал қырып атқан кезде жұмысшы кіріп қалды. Осылай біздің түпкі мақсатымыз негізі шомылу еді. Просто ары қарай жүрдік та жеңілдеп қалдық. Мынауың немене тұрады, тамақ ішеді, ұйықтайды, залға кіреді. Жұмыс деген жоқ қой. 10 сөзінің бір сөзі ғана жұмыс болмаса қалған барлығы. Ұйықтайық, тамақ ішейік, су ішейік, туалетке барайық. Дәке, қарам жаққа. Қарабет. Ар жаққа барғанда. Міне біздің ласточкамыз, буханкамыз, нанымыз, лепешкамыз. Ақша табамыз осымен. Дәкеңнен әйтеуір бір жақсы сөз шықты. Жұмыс істейік дейді. Бәсе, сол сөзін естімей қалғам ғой. Тамақ ішіп алайық сосын. Міне менің. Ё-майо, Дәке, мынаны кім істеді? Мынаны қарашы, кірін. Қандай кір? Міне.
Böyle. Kırgın estagan çıkarsın. Men вообще тишкен жоқпын. Короче, mene benim. Sanki Maxi giyindirim. Любой kızı sındıramız giyinip alıp gaz. Al giyindirin dedi. Akel men giyindirim bir. Mınauң ve Turkiyada, Vietnamda kıdırıp жүрген adam сияқтысыз. Просто жұмыс істегіміз кеп тұр. Просто күн ыстықта не болып кетіп жатыр бар ғой, шынын айтсақ. Не бар ғой анау. Машина су қызып кетіп жатыр. Бензонасос қызып кетіп жатыр. Сондай бірдемелер болып жатыр ғой. Осы жерде тамақ жейміз ба? Деп тартпай жатыр ғой. Анау бензонасос кетіп қалды. Кетіп қалғанда қызып кетіп жатыр міне бензонасос. Оны дәкең анаумен саудаласып отқанша, сөйлесіп отқанша ол магазин жабылып қалды, сонымен бітті. Енді не істейміз? Жұмыс жасаймыз ба? Турсиіңді басыңа ілейін деп жатсың ба? Молодец. Мынауың турсisi бар ғой, мен ойымды бөліп жіберді. Короче, былай жасаймыз. Қазір жұмыс жасаймыз. Салқындады. Дамас қызып кетіп тартпай қойып жатыр да. Еще бағана велосипед алып келгенбіз ғой, бір тапсырыс 5600 теңге. Талғардан алып келдік қой. Ол Талғардан қалаға алып келгеніміз 1 сағаттан аса жүрдік та. Ол дегеніміз анау жолда Аль-Фарабимен былай көтеріледі екенсін. Сол кезде тартпай әрең бір жерге тауып парковка тауып шығып 2 рет салқындатып сосын келдік. Күн страшно ыстық Алматы. Енді ертеңге бүгін енді күн салқындады қазір. Более-менее. Қазір жұмыс істей береміз. Ертең таңертең часник кезінде біз не ауыстырамыз? Айтчыр? Бензонасос ауыстырамыз. Сонымен жүр жұмыс істейді. Түнкілерді тазалатамыз. Енді 16 мың істедік, е? Қазір түнге дейін тағы біраз істейтін шығармыз. 31-40-қа жеткізетін шығармыз. Тіземіз. Біз кеткен кезде. Нөлді басы. Процентін қарас. Ток кетші зарядка. Нөлді бассай басқан жоқсың ғой. 27. Неге сонда аккумулятордан алып жатыр ма? Жоқ. Соқшы Дамасымыз дақшы көрші бізге. Дамасқа 300 теңге шығарады ғой страховка. Соғып кетсе, ой, кешіріңіздер, соғып кетті. Мінекей 310 теңге деп страховка шығарып келеді. Машиналарың жөндеп алыңдар дейді. Бензонасос 5,5 мың екен Каспийда. Дәкең біреумен 9 мыңға алайын деп қалды ғой. Алмаймыз одан, Каспийге заказ береміз. Қазір бер қойып ертін алып берсін. Каспийге ма? Берсін? Мен саған не жіберем? Бірақ барып алайықшы. Точно сол ма, сол емес пе, қайдан білеміз? Бізге 5-ші тапсырыс түсті. Қайдан барамыз, дәке? Жаман емес. Төмен ба бұл? Төмен кетеміз. Өзіміз районымызға кетейік болды. Біреудің районында көп жүріп қойдық. Жоғары жақта көп жүріп қойдық, давление көтеріліп кетті. Қысымы жаман екен жоғары жақта. Ауа қысымы. Дамасқа әсер етті ғой даже. 10 коробка үлкені, 30 коробка кішкентайы. 10-30. Ойбай. Дәке шаршы мені. Қатты жабылып кетті. Дәкенті. Кино ғой, кино түсіріп жатырмын. Жоқ, төменге қарай кетеміз ба? Мына жүкпен мен машина итере алмаймын. Мынаның ішінде білесің ба, бір 800 килограммдай жүк бар. 40 коробка артты. 10 коробка үлкені, 30 коробка кішкентайы. Короче, дайында. Жақсылап айда. 13 минут ба? Olmaz. Ештеңке көрінбейді. Айда алмайтын адам. 3890. Грузчик жоқ, я еще. Вообще грузчик бермейді екен, бұлар? Через 200. Әлі грузчикпен түсірдік па? Жоқ. Вообще грузчикпен түсірген жоқпыз.
Өздері еңбекқор адамдар екен Алматының адамдары, Молодец, еңбекқорлар молодец. Енді бір комментарий оқып қалдым. Ренжіпті, қалай сендер Балота мен Алматы қаласын салыстырып жатсыңдар деп. Енді мен түсінем, Астана шынымен кішкентай екен. Бірақ кішкентай болғанда қалай? Алматыда қасындағы ауылдар, мысалы Бесағаш, Гүлдана, Бірбәлебұлақ, Тастыбұлақ, Шұқырбұлақ, Мұңқырбұлақ деген барлық қосылып кеткен екен да бір-біріне. Ал Астанада ондай емес, Астана өзі отдельно, сосын қасындағы ауылдар, қалалар бөлек-бөлек. 15 километр, 20 километр, 10 километр деген сияқты да. Сол үшін Астана кішкентай. Сосын жамандағанымыз шынымен андай жолдар жаман еді басында. Қазір ғана Әл-Фарабиге шығып, кішкене дұрыс көрінді. Үйлер дұрыс көрінді, жол жақсы болды. Енді мен айтып жатқан жоқпын, прямо жамандамаймын. Бәрібір екі қалаңында минусы бар екен. Мысалы Астана Балота, ал Алматы сонша ағашы болып, тау бар болса да, ауасы таза емес, сондай. Сіздерде барлық жерде байқаңыздар, эко бағана не тексеріп жатыр еді? Эко бірдеме тексеріп жатыр еді. Сіздерде бар екен сондай, машинаның гүл шетіне тығып қойып тексереді. Экологияны ластамау үшінші. Ал бізде ондай жоқ Астанада. Сол сияқты барлық қаланың плюс минусы бар. Біз өзімізге ұнағанын айттық, ұнамағанын айттық. Солай, сіздер ренжімеңіздер, бізді тағы ой келмей-ақ қойшы, соғып кетейікші, көттен қайрап кетейікші деп ренжіп қалмаңыздар. Біз просто барын бар, жоғын жоқ деп айтып жатырмыз. Міне тауы әдемі екен. 504-ші рет айтып жатырмыз тауы бар деп. Жүрміз осылай. Аузымда кеуіп кетті. Мынау су әпермейді бір. Өз жұмыс істеп жатыр. Барлық ақшам мен құртып жатырмын. Шығарамыз деп қояды да. Еще бағана не дейді, бір магазинге кірсем, мен жұмсайын, сен ақшаң жалко уже дейді. Сен ақшаң емес, біздің ақшамыз құртылып жатыр даки. Сенің және менің ақшамыз құртылып жатыр. Давай орысшасын түсірейік. Мен саған орысша сайрап тұрмын. Давай, начинай. Раз, два, три. Раз, два, три. Добро. Қалай бастайды? Айтшы. Добро пожаловать на мой канал. Рад вас. Привет, всех привет. Қалай? Солай? Олай емес қой. Қандағыдай? Рад вас увидеть всех. Қалай да? Күшті қой айтасың ғой. Шик и блеск дейді өтірік айтып жүре береді. Вообще, қайда өтірік? Қайда шик и блеск, қарашы, әлі 20 істеген жоқпыз. Не надо печалиться дейді ғой. Всегда на позитиве. Жоқ, мен жылап атқан жоқпын, мен де күліп отырмын, қанша ақша тұтсақ та. Күліп жылап кетуім. Жүр, апарып істәк сосын. Видео түсіріп беремін мен саған орысшалап. Рад вас всех видеть в нашем канале Демежан Карменов. Все говорю про такси-курьер, про курьер. Все, сколько я зарабатываю, сколько я пахаю, сколько я минус захожу. Все про такси. Все, вы пока лайкните, поставьте. Қалай еді? Тағы бір демайтын жердің ғой. Су? Осы түсінім айтты. Білмеймін. Айтқым шелек болып отырсың ғой өзіңше. Қайдағы шелек болып отырған? Шаршадың, не? Шаршадым. Оны айдап бедім 6 килограмм. Солнце высоко еще, работай. Бізде тағы бір тапсырыс, 6-шы тапсырыс түсті. 35 минуттық тапсырыс. Мінекей, накладнойлар бер жерді ғой. Вообще шақырмай деген нені. Грузчик вообще шақырмай деген. 3340 теңгеге алып кетіп жатырмыз. Өздері тепіп береді ғой. Көшесінің аттығы Хошимин. Мінекей, пробка.
Birovka, Almata, Birovka. Раз, два, три, четыре, зайчик вышел погулять. А он бастаган жоқ па? Ребят, привезли мы 6-й заказ, и тут платное время ожидания. По безналу, смотрите, сколько? 3340 тенге. Завершаю, подтвердить вручение. Готово. И сумма 3490 тенге. 150 тенге на... Платное ожидание 160 тенге. Вот Вау. так вот. Круто. На меня тоже чай вышел. Мы, Хошимин, это оказывается возле Алматы Арена. Мы находимся сейчас. Біз негізі Алматыдамыз ғой. Міне вроде Алматы көрініп тұр. Бірақ заказ ауылдан ауылға. Ауылдан ауылға. Біз Алматыға келдік деп айтпай-ақ қояйық. Ауылдарға келдік деп айтайық. Даке? Біз Алматыға келдік деп айтпайық. Ауылдарға келдік. Көп ауылдарға келдік. Бір-ақ рет сол Әл-Фарабимен жүрдік. Ол кезде де неміз қызып кетті. Сонымен бітті. Мен нағыз ауылдамыз біз. Нағыз ауылдамыз. Нешінші, 7-ші тапсырыс. Алло. Ассалаумалейкум, я келе жатырмын. Братан, короче, ана жерден главный көшеден оңа аласың ғой сразу. Короче, сейчас чек көрсетіп кетеді да. Скоростың ішіп келе жатыр екен. И сөйтіп оңа бұрып келе жатырмын, көше барғанға болады. Иә, көрдім. Прям көрсетіп тұр да. Иә, жетпей оңға бұрыламыз, ә? Потом впереди сол жақта, короче, магазин деген жазып отырсыз. Магазиннің жаздың сол жағында прям жерім. Қазір наоборот ана карта көрсетіп тұрғандай жетпей оңға бұрып кетемін ғой. Через 200 метров поверните Артқа направо. осыған жерде сәл жүрсең солға қарай жүретін жол бар екен. Сол точкаға қарай. Иә? Иә. Сол жағында барысы бар екен. Все, хорошо. Мықты. Сен сол жағында. Мне бұрылдым мен уже. Хорошо. Звондап. Ойбай. Магазин деген жазу қайда? А не тұр магазин деген жазу. Короче. Тау мал, короче. Таулау, ауылдау. Прямо 2 километра. Ассалаумалейкум. Не дейді? Ау. А, хорошо. Біз ба магазин деген бір жазу шығады, сонда ворота кіріп кету керек дейді. Все. Өзбекше ма? Өзбекше айттым. Мен ба? Ана. Сен бұл өзбекшені білмейсің ғой. Магазиннің білін дейтін ғой осы жерде. Мебель осы жерде ма? Жоқ, мебель емес қой. Немене? Аналарға мебельға бара жатсың. Ой, бля. Біз мебельге бар жатқан жоқпыз, иә? Әне мына жалаңаш бала шақырды. Таяқ жеп қалмайық, жалаңаштан. Қашан Перестроен. Развернитесь. А затем Екеуміз қу через бұрып 100 жүрмесін. метров поверните направо. Атпен кірейін ба? Намазын бабына ұстаған Бірдемен шығар. Неге менде қап-қара болып түсіп тұр? Ауылдан ауылға. А затем через 100 метров поверните налево. 3400 ғана. Көрініп тұр ма? Үш қолма. Доңғалақтар толдырып артып берді ғой бізге. Шымкенттің жігіттері екен. Фурамен жұмыс істейді. Мынаған артып берді. Нешінші тапсырысымыз, Дәке? 7. Таңғы 7:30-да бастағанбыз, 7-ші тапсырысымыз. Өте жақсы. Осылай барсақ, біз 10 жылдан кейін бомж болып кетеміз. Вообще кредиттеріміз төлей алмай, ары-бері жүріп. Грузовой не стоит по деп қалдым, ә? Таксиде көп болады. Өздеріңіз қалай ойлайсыздар? Грузовой не стоит сияқты, ә? Жай жүрші мына балалардың алдында. Вообще табыс өте аз.
Линияда отырмыз. Енді түсінем, бағана күн ыстық кезінде кішкене өшірдік, бірақ сонда да қырып жойып таппайсың ғой. Алматыда деген вообще грузчик заказ бермейді екен. Қазір 7-ші тапсырыс па? 8 ба? 7-ші тапсырысқа келдік, бірде-бір грузчик болған жоқ. Кешеде 2 заказ орындағанбыз. Ол да грузчик жоқ еді. Барлығы еңбек қорма, сонда қалай? Ма? Бля, қош. Жоқ, мұнда тұр міне. Аха. 2 грузчик, 2 грузчик. 2 грузчикті қосылып тұр ғой. Сен қай жерде тұрмай тұр? Короче, бір логистический паркта тұрсан, колеса доставкада. Аха. Онда андай звондап айтасың да 2 грузчик қосыңдар да парк арқылы настройка істеп береді. Онда енді өзің Жоқ, біреуі автоматически қосылады ғой. Перестроен. Развернитесь. адам ұрып қойшы сен Некси, бля, алдымызда кете жатыр еді ғой. Анау кете жатыр ғой Некси. Оке? Короче, біз қателесіп кеттік. Дәмежан кішкене ашуланып жатыр. Біз одан да оның ашуына тиеген халде жынын не дейді мынау? разворот алыңыз деді ғой. Разворот алдық қой. Развернитесь. Тупит тап қалды. Мына жерге кір. Айттым ғой, Некси кете жатыр деп таки. Мынау істемей қойды. Істеді. Сол кезде паркке звондап қосасың да грузчиктерді. А мұнда өзің қосып қоясың. Мүмкін да мен қосып қойдым, но все равно паркке звондап айту керек пе екен. Может, қосылмай қалды дейсің ғой. Мына бізді күтіп тұр көрдің бе, Некси? Қателесіп кеткенімізді түсінді. Через 300 метров поверните направо. Міне, қазір жүреді. Көрдің бе? Біз сопровождение алып кетіп жатырмыз. Бізді сопровождение. Чумкентская, Некси. Красавчик, братан, давай. Біздің алдымызға жүр. Жаннерге шина сататындардікін алып келдік. 3400 теңге. Ауылда жүрміз. Ал, мәкен жоқ, бітті. Жаңғызбын мен. Қанша таптық деп ойлайсыздар? 6-7 тапсырыс орындадық. Сонымен оны мәкен өзі айтсын. Қалжыңдаймын, бірақ лақтырып жатыр мені. Біз қазір қайтадан жолға шығайын деп жатырмыз. Астанаға қарай. Мен жаңғыз барам, дамас. Мәкен мына көлікпен кетеді. Құтты болсын мәкен көлігім. Рахмет. Қазір мәкен жүрген жерде көлік сатып алады. Андай, мен пирожки сатып аламын ғой сол жақ мәкен. Кешеттерді сатып ала береді. Короче, достар, біз жұмыс істеп көрдік Алматыны. Біздің мақсат Алматыда жұмыс істеп көру және Алматыда демалу еді. Таке, дұрысың ба? Не болып жатыр? Ештеңке отты. Отырайық машинаға? Или Айта бер бойна, нормально. жұмыс істедік, көңілімізден шықты, бірақ біздің машина кішкене бізді подводить етті. Бірақ біз Астанаға келгенімізге вообще өкінбейміз. Себебі біз осындай әдемі қаланы көрдік. Алматыны. Жұмысын жасап көрдік, тамағын ішіп көрдік. Және бізде видеода міндетті түрде қоям. Аман братанымыз келіп, бізде бірінші видеомыз шықты ғой, Даке. Сол видеоны көріп қалып, числосын қарап, бізге звондап, қайдасың, срочно геолокация жіберші деп.
жіберсем суды толтырып алып келіп сонымен Kafega bardı, iftarga. кеттік. Мен сендермен біргемін деді. Кешке жақын келді. Иә. Сонымен отырып алдық та кеттік. Ифтар деген ресторанға бардық. Анау деген тамақтар страшный. Дәкең, я помню. Мен кішкене қарным тоқ еді, анау ганфаны ішіп алдым. Өте дәмді. Дәкең заказ бер десем, маған стейк деді, стейк жеп алдым. Свет жандығын ба? Пух деп, свет жақтырттым ғой, мәке. Түрін әп-әдем болып кетті. Сонымен ол тамақ, мейлі ғой, тамақты тойдырды бізді. Сонымен кеттік деді. Мен ойладым, үйге апарып тастайды. Ол үйге апарған жоқ. Кәдімгідей, үй бір жерде тұршы, жүре бермейді. Айта берсешің. Сонымен сонымен, короче, бізді алды да тауға алып шықты. Тауға болғанда андай не емес, дачалардың арасынан алып шықты. Анжер деген бүкіл Алматы көрінді ғой, түнде. Видеосын міндетті түрде қоямын оны. Қараңыздар. Мен өзім биіктіктен қорқады екенмін. Дәкең қорқпайды екен. Вес қала көрінді ғой. Вес қала. Мен Есентай молды, Есентай ситин ешқайсысын көрмеген. Оларға да апарды ғой. Орнан, былайынан айналдырып, барлық жерді көрсетіп, сонымен қайтадан үйге кіргізді. Братан, рахмет. От души, Алла разы болсын. Астанаға келіңіз, Астанада қыдырамыз енді. Сонымен біз жұмыс істедік. Біз таңертеңнен кешке дейін жұмыс істедік. Таңғы 6:30-да шықтық. 7:20-да бірінші тапсырыс түсті. Коэффициентпен. Өздеріңіз көрдіңіздер. 7 тапсырдыңыз. Енді мен кеше видеоны соңына дейін қоя алмадым. Кеше 6 тапсырыс орындадық, 24.000 теңге. Қазір дәкең бензин қойды, 4.000 теңгеге жанармай қойды. Сонымен бак болды, сонда біздің табыс 20.000 теңге. Бірақ мен айтайын, кеш екеумізде түсікші. Отыр машинаға, жүре бермей. Бірде тұрып бетін жауып бейді. Сонымен дәке қызықтарды көрдік. Бізді кішкене аз таптық, бірақ сағат 6:30-нан нешеге дейін жүздік, 9:30-ға дейін жүздік, соңғы қатсыз. Бірақ түс кезінде бізде не болып қалды? Машинамыз файт етіп, бензин насос кетіп қалды. Одан кейін біз Бақорда дегенде барып, бензин насосын алдық, тексермей алып кетіп қалдық. Кешкі жақын жабылатын кезде алып кеттік қой. Сонымен алып келсек ол істемейді екен. Сонымен қайтадан барып, Карсетиден алып қой. Карсетиден бір бензин насос алып келіп, біреу қойып берді, 6.000 теңге. Сонымен жүрдік. Енді қызып отқан жоқ, жақсы, сол кезде бір сағат? Әлі жүрген жоқсың ба? Әлі жүрген жоқ жаңа бензин насоспен. Трассада тексереміз. Түнде қалай тексересің? Сонымен Алматыда биікке шықсақ, сондай болып кетті. Енді Талғарды да көрдік. Алматының көрмеген жеріміз қалмады, барлығын көрдік. Енді кішкене жамандаған жерлеріміз болды, бірақ енді барын айттық, айтатын жерін айттық. Енді құдай қаласа біз таяқ жемей кете жатырмыз. Видео әлі шыққан жоқ жамандаған видеомыз. Жамандаған таяқ жеңген екен ба? Нормально. Мен өз әр қалада плюсы минусы бар. Жақсы істеп алдық, көрдік. Енді бізде шығын өте көп, себебі дәкең екеуміз тағы бір врачқа бар. Әр обедте, кешкі тамақ болсын, барлық барған кезде 10.000-дан асып отырды. Мысалы, 10.000 болғанның өзінде бір күнде 20.000 теңге обедтің өзінде. Су бар, темекісі бар, сосын ары бері мороженое бар деген сияқты шығын көп болды. Енді біз кәдімгідей дем алдық. Вообще күшті. Тағы не айтамыз, дәкең? Күнесіп бақай болды. Келем. Күтіп алсын ба? Күтіп алсын. Дубинкалар өтті. Осылай, енді дәкеңмен бірге кетеміз дегенбіз негізі. Бірақ аяқ асты бізге мынау ласточка шығып қалды да. Енді біз екеуміз бөлек-бөлек кететін болды. Дәкең өзі видео түсіреді өзінің каналына. Алматыдан Астанаға дейін деген. Орысша, сіз соған кіріп, тіркеліп, видеоны көрсеңіздер болады. Енді мен мына машинада, дәкең мына машинада екеуміз айырыламыз. Емежан Про курьерді
терсеңіздер Демежан Рок Курьер. осы канал шығады. Сен видео шығардың ба? Жоқ, Әлі шыққан жоқсың, кеше видео ғой. монтаж жасап жатыр. Солай. Енді қызық не болды? Айтпақшы біз банзайға бардық. Енді оны көрсеттік қой. Сол обед кезінде не именно бензонасос қысып кеткен кезде біз сол уақытты үнемді пайдаланып банзайға барып келдік. Бірақ өткендік, уақыт болмай қойды. Күштер түспейтін да. Күшті жер екен, иә. Енді түннен кішкене терлемесең, адак анау жұмыстан терлемейсің. Бізде кішкене уайым болып, машинамыз бұзылып қалама деген. Бұзылды, істеп алып, аккумулятор отырып қалып, бензонасос кетіп қалды. Солай санай көреміз. Шыға біледі. Өтірік болса да күш. Өтірік болса да. Нормально. Өтірік күш. Осылай күлмейді. Тәкең шаршады. Ана абайлы деші анаған. Жолға шығамыз қазір. Так что Кеттік, тәке. арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетсеңіздер, әне тіркеусіз қарап отырсыз, лайкта басқан жоқса, тез лайк басып тіркеліп қойыңыздар. Все. Рахмет барлықтарыңызға. Мен айтпақшы ипімді жауып, самозанятый ашып алдым. Дәкең әлі аша алған жоқ. Дәкеңде ипі бар. Мен барғаннан кейін таксаны ұрам болды. Чисто. Айтпақшы, мені Астана қаласында көретін болсаңыздар, енді акция шығып жатыр. Мені тоқтатып алатын болсаңыздар, баланстарыңызға 10 мың теңге лук кетеді. Тарлан паркта жұмыс істейтіндер. Колесаға тіркелсеңіздер. Жоқ, Тарлан паркқа тіркелесіздер, мені жолда ұстап аласыздар. Таксовать етіп жүргенде. Мәке, че там, 10 мың қайда дейсіздер, 10 мың кетеді ғой. Тарлан паркта жұмыс істеуіңіз керек ол үшін. Сол бар несі осы, еш қиыны жоқ. Осылай акция жүріп жатыр, басталды. Мен Астанаға мына Тарлан паркқа Алматыда жүрдім десем, давайте осындай акция жүргізейік деді. Өте күшті. Сол үшін мен самозанятый ашып қойдым, енді таксовать етемін. Енді машиналар разборға кетеді. Не да? Қай десем болады. Ол өз жолымен, мен таксым өз жолымен. Таксадан кеткен жоқпын, бірақ уақыт болмай жатыр. Дәке, айтшы. Дұрыс жұмыс жасай алмай жатыр. Дәкең мысалы, ол деловой кетеді. Турцияға. All inclusive. Риксіз. Жаман емес, дәкең бай. Дәкең өте бай. Айтпақшы, біз жолда неге кіреміз ғой? Ердосқа. Ердосқа кіреміз. Батыр ме еді? Батыр. Объезднойды жолдың ортасында Батыр кафесіне кіреміз. Етті жейміз. Сонымен кетеміз. Сіздер де жолда болсаңыздар, Батыр кафесіне кіріп кетіңіздер. Айтасыздар, Мәке дәке осы жерде болған деп. Или жазып кетейік тасқа қойып. Мәке плюс дәке. Тең. Қалай? Сердечко, любовь. Что, давай, соза бермеші, жауық кетті. Жұмысың болмас. Бұл менің каналым ғой. Маған айтты ғой, бір сағаттан астын деп. Бол. Все, сен жұмысың болмасын. Давай. Шибасик дәке. Давай. Жүр, магазинге кірейік. Шушнак давай. Иә. Ешкім айтпаңдар, мынаның ақшасы жоқ, барлығын мен алып бердім. Че, бай дейсің мені? Сен де байсың ғой. Бай емеспін. Просто маған көрсетпейсің да байлығын. Алып қояды деп ойлайсың ба? Все, давай. Рахмет, дәке. Алла разы болсын. Кеттік, аман есен жетіп алайық.